Тараздағы оқыс оқиғаның мән-жайы анықталды. Борышкер жедел алдын алу шарасы аясында заңсыз қару алып жүру фактісі бойынша жүргізілген тексеріс кезінде полицейлерге белгісіз біреу оқ атқан. Қару түрі әзірге белгісіз. Күдіктіні ұстау барысында бір полицей жарақат алды. Тәртіп сақшысымен қоса қаскөйде ауруханаға жеткізілді. Бұл жөнінде Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі Алмас Садубаев арнамызға телефон арқылы сұхбат берді. Оқиға түс ауа сағат 4:30 шамасында болған. Күдікті бұрын қылмыс жасаған тұлға ретінде есепте бар болғанымен Ішкі істер департаментінің лаңкестермен күрес басқармасының есебінде жоқ. Діни экстремист емес. Қазіргі уақытта оқиғаның мән-жайын анықтау үшін шұғыл тергеу амалдары жүріп жатыр.